Елімізде 42-тің бірінен цифрлық мұғалім жобасы бастау алды. Жоба мақсаты әлеметтік аз қамтылған отбасыдан шыққан және үлгерімі төмен балаларға негізгі пәндер бойынша білімін толықтыруға мүмкіндік беру. Осы орайда өңірде 8-ші мен 11-ші сынып аралығында оқитын 330-дан астам бала қамтылып отыр. Бейінді басқармаға қарайтын әдістемелік орталық әдіскері Жайнагүл Оспанованың айтуынша, аталған санаттағы балалар қашықтықтан білім алу үшін тиісті құрал-жабдықпен қамтылады. Еліміздің білім министрлігін балалардың білім сапасын артыру үшін алгебра, геометрия, химия, Қазақстан тарихы, сол сияқты негізгі пәндер бойынша білімдегі оқулықтардың орнын толықтыру үшін ұйымдастырып отыр. Негізгі пәндер бойынша білім алушылардың білімін арттыру, цифрлық білім беру ресурстарды, бейне сабақтарды, электронды оқулықтарды, білім беру платформаларының қол жетімділігін қамтамасыз ету, цифрландыру мәселелерінде мұғалімдерге қолдау көрсету. Үлгерімі төмен білім алушыларға психологиялық, академиялық және когнитивті қолдау көрсету. Академиялық қолдау көрсетуде, яғни 6 пәннен тұратын 2 пәнді пән бойынша жеке оқыту. Күрделі және көлемді тақырыптар бойынша кеңес беру.